Жылдам хабарнама шұғыл дерек. Ассалаумағалейкум армағазақ сүйінші. Пенсия жасы төмендеуі мүмкін, министр айтты. Егер ең соңғы жаңалықтарды алғашқылар қатарына білгіңіз келсе, арнамыздағы подписаться және де бір ғана лайк түймелерін басып, видеоролигімізді соңына дейін қараңыз. Ал онда біз бастадық. Қазақстанда зейнетке шығу жасы төмендеуі мүмкін. Бұл туралы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова айтты. Министрдің айтуынша, кеншілер кемі 15 жыл еңбек еткен соң басқа жұмысқа ауысуы мүмкін. Біз бұл мәселені қарастырамыз, себебі зейін еңбек жағдайлары бар. Бұл жағдайларда шетел тәжірибесіне сүйенеміз. Мысалы, 15 жылға дейін зиянды еңбек жағдайында жұмыс істеуге болады. Содан әрі денсаулыққа зиян келтірмеу үшін басқа жұмысқа ауысуы керек. Қазір біз еңбекшіл, зиян келтіруші деген жұмыстарды уақытша есептеп жатырмыз, деді Тамара Дүйсенова ұлттық жиналыстың барысында. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және де ең соңғы жаңалықтарды алғашқылар қатарында тек қана біздің каналымызда біле аласыздар.